Мемлекеттік гимн, елтаңба және көк ту. Биыл біздің мемлекетіміздің рәміздерінің қабылданғанына 26 жыл толды. Тәуелсіз Қазақстанның бұл нышандары алғаш рет 1992 жылы бекітілген болатын. Бүгінгі мерекелік шарада жастар туды салтанатпен алып келді. Тәуелсіз елдің көк туы көкте желбіреді. Тудың бедеріндегі сәулесін шашқан алтын күн, қыран, құс, ұлттық өрнек ел егемендігінің белгілері. Осы күні жас мемлекеттік қызметкерлер салтанатты түрде ант қабылдады. Елдің конституциясы мен заңдарын сақтауға, халқыма адал да білдікті қызмет етуге ант етемін. Патриоттық флешмоб шарасына мектеп және колледждердің 100-ге жуық оқушысы қатысты. Жастар рәміздер кез келген елдің мемлекеттілігінің белгісі дейді. Ақтөбе қаласының тұрғындарын және қала қонақтарын 4-ші маусым рәміздер мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Әр қашан көк туымыз, көк аспанымыздай желбіреп, әнұранымыз әр елде шырқала берсін деймін. Рәміздер мерекесі құтты болсын. Сол сияқты бүгін Ақтөбе көлік коммуникация және жаңа технологиялар колледжінде де рәміздер күні кең көлемде аталып өтті. Шығармашылық байқау ұйымдастырылып, 16 жас ақын патриоттық тақырыптағы өлеңдерін оқыды. Әдеби шараның өтуіне Қошынар қоғамдық бірлестігі мұрындық болды. Негізгі мақсаты бірінші ұлттық бірлігіміз бен қазақстандық патриотизмді нығайту. Екінші егеменді Қазақстанның жетістіктері мен құндылықтарын насихаттау. Үшінші жастарды осы рәміздерді сыйлауға, құрметтеуге, оны қастерлеуге үйрету. Мемлекеттік рәміздер күні еліміздің ең басты мерекелерінің бірі. Ту, еріп және емін. Бұл отанымыздың белгісі ретінде әр қазақтың жүрегінде. Айгүл Байменова, Орынбасар Дауқұлов, Ақтөбе телеарнасы.